Армысыздар қазақ елі. Дулат Ағаділдің қазасы қалың қазақтың қабырғасын қайыстырып кетті. Ол өз ажалынан өлген жоқ. Оны билік деген тажал жұтты. 12 мүшесі сау, тепсе темір үзетін апталдай азаматымызды қанды қол қарақшылар түн қараңғысын жамылып, үйінен ұйықтап жатқан жерінен құдды бір зорлықшыл әккі қылмыскердей кісендеп алып кетті. Оны бәріміз бейне жазбадан көрдік. Осындай түнгі жорық ақыры өліммен аяқталды. Біз Дулаттың үзеңгілес достары барша қазақ атынан әділ ашық тергеу жүргізуді тергеуге шетелдік тәуелсіз құқық қорғаушыларды қатыстыра отырып бұл өлімнің барша мән-жайын зерттеуді талап етеміз. Әкеткен 6 қылмыскердің 4-еуінің аты-жөндері бізге белгілі. Соларды жауапқа тартуды қатаң жазалауды талап етеміз. Бұл 6 қарақшының артында кімнің тұрғанын анықталсын. Өйткені бұл нағыз саяси тапсырыспен жасалған қылмысқа ұқсайды. Дулатты әкеткен және әкелген кездегі қалпын көрген кез келген адам оның азапталып өлтіргеніне күмән келтірмейді. Денедегі көп ісіктер ұрып соғудың дәлелі емес деп, адам өлген кезде пайда болатын дақтар деп сендіргісі келеді. Ал қан жоса сырықтар қайдан келді? Сүйекке түсіп, мәйітті арулап жүрген адамдар мұндай дақтарды бұрын соңды көрмегенін айтуда. Дулат жалғыз өз отбасының емес, бүкіл елдің жоғын жоқтаған азамат. Сондықтан оның артта қалған отбасын, 6 баласын жылы алақанымызға, қамқорлығымызға алуымыз керек. Ол үшін биліктен Дулаттың отбасына Астанадан 5 бөлмелі пәтер беруді, әр баласына 25 мың көлемінде теңге жәрдемақы тағайындау және асыраушысынан айырылуына байланысты отбасына 100 мың ақш доллар көлемінде бір жолғы өтемақы төлеуді, балаларының жоғары оқу орнында тегін білім алуын қамтамасыз етуді талап етеміз. 6 баласын өгей сіретпей, жалғыз сұратпай өсіріп жеткізу біздің парызымыз. Дулат ағаның өрімі сұраусыз қалмасын. Ол өз қазасымен бізді есеңгіретіп кеткенмен көп адамды саяси тұрғыдан, қоғамдық белсенділік тұрғысынан есеңгіретіп кетті. Оның есімі мәңгі ел есінде қалады. Келешекте Дулат Ағаділ атымен көшелер, ауылдар, қалалар аталатын болады. Ал қазір ең азы Дулат тұрған Талапкер ауылын Дулат Ағаділ атымен атауға бастама жасаймыз. Дулат Ағаділ мәңгілікке бет алды. Ол батырлықтың, қайсарлықтың үлгісін өз өмірімен көрсетіп кетті. Өр тұлға Дулат Ағаділ есімін елі ешқашан ұмытпайды. Азаттық жолындағы ерелісі, жарқын бейнесі мәңгі жадымызда сақталады. Дулат қазақ енді жатпайды. Әділетсіздікпен күрес жалғаса береді. Ант етеміз. Ант етеміз.